Бүгін қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі, жазушы, драматург, Қазақстанның халық жазушысы Тахауи Ахтановтың туған күні. Қаламгер 1923 жылдың 25 қазанында Ақтөбе облысының Шалқар ауданы Шетірғыз ауылында дүниеге келген. Өткен 20 ғасыр қазақ әдебиетіне алыптарды алып келген ғасыр болды. Әуезіп бас болып. Сол алыптардың бірі қазақ қара сөзінің қадірін кетірмеген бір тұлға Тахауи Ахтанов болды. Тахаңның қолынан туған романдар, хикаяттар және пьесалар әлі күнге дейін өзінің өзектілігін жоймаған шығармалар. Белгілі сөз шебері Зейнолла Қабдолов, Тахауи Ахтанов кім десе, мен ол үлкен үшеу, қаһарлы күндер, боран, шырағың сөнбесін дер едім деп бағалаған екен. Жазушының қай шығармасын алсаңыз да, көзбен көргенін, жанымен сезінгенін өз туындыларына арқау етті. Жастық шағы соғыспен тұспа-тұс келіп, қаламы тез қатайған. 50-ші жылдарда әдебиетіміздің ең ауыр жүгін көтерген ұрпақтың бірі еді. Тахауи Ахтанов азамат ретінде ақ желең, ақ көңіл, адал азамат болды. Қазақтың әдебиетіне, ұлтына деген адалдық оның мәңгілік жолдасы болды, мәңгілік ұстанған ұраны болды осынау алып жазушының. Сол үшін де Тахауи Ахтанов бүгінде өзі дүниеден өтіп кетсе де аруағы о дүниеде де бұ дүниеде ұлтының алдында жарқын тұлға дер едік. Әдебиеттің тәрбиесі деген, әдебиеттің әсері деген мынау қар сөз басып жатқан. Я болмаса мынау себелеп жауатын жаңбыр сияқты. Ол ақырындап сіңеді. Ол оған біріншіден мүмкін сол шығарманың ішінде іздетті. Сосын адамның сезімін түсінуге, жанын түсінуге, мейірбандыққа, біреудің қасіретіне қайғыра білуге, сосын тіптәрбетісің бүкіл мәдениетіне, бүкіл адамдық болмысына әсер етеді. Тахауи Ахтановтың әдеби мұрасы оқырман үшін ешқашан ескірмейтін рухани қазына. Ендеше классикалық мұралар қатарынан орын алған жазушы шығармалары ұрпақтан ұрпаққа жете берері анық.